Қала үшін заңсыз дүкендерден тазарту жұмыстары бүгінде жалғасты. Дені сауда орталығының көкөністер мен жеміс-жидектер сататын бөлігіндегі контейнерлер мен кәуап дайындайтын дәмхананың заңсыз қызмет еткені анықталды. Бұл контейнер құжат бойынша көлік жөнде орталығы болуы тиіс. Алайда кәсіпкерлер осы уақытқа дейін мына көкөністерме жеміс-жидекті көтерме бағамен сатып келген. Бүгіннен бастап контейнер заңсыз қызметін тоқтатты. Ал қасындағы бұл нысан кәуап дайындайтын дәмхана. Ішке кіргенде жағымсыз иіс қолқаны қабат. Ал ас дайындайтын орынның сыйқы мынау. Ол аз болса кәуаппен бірге сатылып жүрген мына тандыр нанды қараңыз. Санитарлық талапқа мүлде сай келмейтіні өз алдына. Нысан осыған дейін құжатсыз, заңсыз қызмет етіп келген. Енді бұл дәмхана кешке дейін бұзылатын болды. Жұмысшы топ мүшелерімен анықталғандығы заңсыз қызмет көрсетіп тұрғандығы анықталып отыр. Сол себепті нысан иесіне ескерту беріліп, заңсыз орналасқан нысанды алу жұмыстары бүгін кешке дейін жалғасын табады. Қалада заңсыз қызмет еткен кәсіпкерлердің құжатын тексеру бұдан былай мемлекеттік орган өкілдерінің қатаң бақылауында. Бірлескен рейдтік шара әлі де жалғасады. Гүлшат Бақбергенқызы, Медет Адиетов, жаңалықтар қызметі.